Барлықтарыңа сәлем достар, сендермен бірге мен Гантер KZ, және де бүгін біз Minecraft Pocket Edition'дағы Last Boy'ымызды жалғастырамыз. И кеттік достар. Кішкене күтіңіздер. Мынаны кішкене кіріп жіберейік. Мынаны басамыз и болды. Короче, мынау үйіміз кеше ғана кеше аяқтадық осы шеттен. Енді осы шеттен жалғастырамыз. Бүгін үшінші серия. Мен сундук жасау үшін ағаш сындырып жатырмын, бірақ ағаш көп керек бізге. И осы болады, кеттім мен. О, алма, алма, алма. Ойбай, суға түсіп кеттім ғой. И жә, достар, мынау кешегідей үйіміз. Мынаны сындырып тастайық. Ойбай, не қатып жатыр. И, короче, енді біз қазір сандық жасап аламыз. А, болды. Мына ішке қоямыз. И және де әлі түн батқан жоқ. И достар, мынау күйіп болды ма екен? О, көбісі күйіп болыпты. И қазір біз бұны қытай терезе қылып аламыз. Әйтпесе, ана терезе көп кетеді мынаған. А, жоқ, бұл ішке емес, мына ішке қоямыз. Ойбай, қай шетке қоятын едік? Ебать, қалай еді? Мына үйді ұмытып қалдым ғой мен. Ой, ебать, достар, бұндай емес бұл. И бұны мына шетке қазір андай дуб қоямыз. Қазір мынандай дуб қоямыз. Мынандай дуб қойғасын. Осындай дубтың үстіне қоямыз ғой, короче. И міне осындай қылып қоямыз. И және де қазір біз мынаны төбесіне қоятын боламыз. Мынаны өстесін, өстеміз. Және де өстеміз. Ойбай. Осындайды қою қиын вообще деген. Оп, өстіп бүйтіп қояйық. Ойбай. Не, басын таба алмай қойсаң ғой. Мындай өстейік. Опа. Ой, міне дұрыс салынбай жатыр ғой. И мына шетке болмайды, мына шетке блок салып тастау керек. Короче, енді ағаш сындырып алып келейік тағы да. Сындырып алып келгенде, ай, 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 ай. Видео ұстап қоймаймын. Кішкене тамағым қарылып отыр. И қазір, ойбай, не істеп жүрік бұ не бір? И және қазір мына шетке не сындырамыз? Ағаш. О, мына ағаш өсіпті, осы ағаш сындырып тастайық. И қазір төбеге көтерілеміз. И және де міне ағашты кішкене болса да сындырдық. Енді біз қазір ана терезенің астындағы блокты қойып тастаймыз, блоктың төбесіне. О, 36, короче, бір стак шығады. Әлі жетпейді ау деймін бізге. О, 2 стак шықты, жетеді, короче. Идея мынандай ғой, короче. Өстіп астына жиегіне қойып шығамыз бұл жолы. Біз қазір мынаны сындырып тастаймыз, бірақ андай қылып қоямыз біз. Короче, кім Геймер Беканы таниды, короче, соның видеосын қараған адамдар, короче, мен Геймер Беканың идеясымен салайын деп тұрмын ғой, Геймер Беканың үйіндей. Короче, мына шетке бірден полды жай жіберем. Пол емес енді, өстіп осы шетке не қоям? Бірден блок салып тастаймын, мынаны сындырмаймын. Мынаны жерді сындырып жүрмеймін. И қазір біз енді мынаны салып шығамыз, салып. 64 блок точно жететін шығар. 2 стак блок деген ғой. И достар, және де қазір бір өлеңді қайталай береді. Соны енді тыңдап отыра беріңіздер енді. Басқа көп видеоға түсіретін онша өлең көп емес менде, сондықтан. Сосын мен осы бір видеоны, барлық видеоларында мен тек қана бір музыкамен ғана түсірем. Әйтпесе әртүрлімен түсірмеймін. И және ол жағын айтпай ақ қояйын. Қазір бізде 7 минут болыпты. Көп қылып түсіреміз әйтеуір. И және де опа, болдық, міне салып болып қалдық дегенім ғой. Опа, болды достар, салып болдық бәрін. Енді біз енді терезесіне көшетін боламыз. Терезесі. Айтпақшы, тағы да төбесін салып тастау керек екен ғой бізге. И енді қалай саламын мен оны? Мына шетіне салып тастау керек ертең терезе салғасын. И бәрібір жерде блок жетпейді бізге. Блок сосын істерміз оны. Қазір біз не істеп тастаймыз? Не мынаның ішіне салып тастайық, жететін шығар енді. Мынаның бәрін алайық. Алғасын. Ей, алынбай тұр ғой. Ей, және алдық. Міне қазір біз мынаның бәріне жасап тастайтын боламыз. Қытай терезе, жұға терезе, иә. Как раз 2 стак болыпты. Ей, қазір біз енді мынаған мінеміз. Мінеміз де мынаны жасап тастаймыз. Иә. Достар, менің тек иә. И және де мен жаңағы иә деп отқан, тек мамам бір нәрсе деп отқан, сосын соған иә деп жатырмын. Ей, тоқта. Ей, Короче, міне, жасап тастайық осыны, достар. Кешегі серияда кім соңғы, кешегі соңғы, дәл соңғы бітіретін жағымда «ей» деп қалған кім десеңдер, ол менің папам. Бір нәрсе айтайын деп жатқан, өйтіп айқайлап жатқан, сендер айқайлап жатыр деп ойлап қалмаңдар, тек «ей» деп жатқан. Және де сол менің папам. Кім көрді, соңғысын қарасын. Сол үшін кешірім сұраймын. Мен бірден папам келе жатқан бірден тезірек аяқтайын деп тастап едім, сондықтан папам келіп қалды, «ей» деп қалған дауыс шығып кетті кәдімгі. Бірақ видео жақсы шыққасын, сосын Ютубқа сала салдым. Басқа амал жоқ енді бізде, амал жоқ деппін ғой. 10 минут болыпты вообще. Біз серияларда үйді тез аяқтауымыз жоқ, тез аяқтап жатқан жоқпыз. И, короче, достар, осыдан енді видеомызды аяқтаймыз. Сендермен болған мен, Гантер KZ. Және де лайк басып, каналға жазыңдар. И сау болыңдар.